Ассаламағалейкум, рахматуллахи баракатух. Бүгін 2019-дың марттың 15 жұлдызы күн жұма кешкі сағат 9. Мен айтайын деген өткен аптадағы екі үлкен елеулі оқиға туралы айтпақшымын. Бірі аты шулы Серікжан Біләш бүркіген жығаты жарқын жеті атымен таралған азаматтың Астанаға алып кетілуі, оның және сол жақта қазірге дейін үй қамақта 2 айға созылуы болса, екінші айтайын дегенім қазақтың ардаулы иманияты биік үлкен тұлғасы Бекболат Тілеуқанов ағамыздың жүрек талмасынан құлап парламент үйінде ауруханаға жеткізілуі. Осы екі оқиға жалпы халықтың біраз жүрегіне ауыр тиген сияқты болды. Екеуіне де қазақтың екі арда азаматына да біреуін сол үй қамақтан аман есен босап шығуын, екінші Бекболат ағамыздың ол кісі мен айтатын, өзімнің інім, қандықойлық досым деп айтатын, сол ағамыздың аман есен сауығып отбасына оралуын Алладан тілеймін. Өзімнің дұғамда да бүгінгі жұма намазымда да қосып жүрмін. Сондықтан екеуінің де өзіндік орны бар деп ойлаймын. Сондықтан алаш жұртына сол өзімнің тілек ақжарма сөзімді жеткізу. Жалпы қазақ, бәр қазақ бір қазақ. Соңғы кезде қазақ халқын ортасына үлкен ірткі туылып, жан-жақтылы бірін-бірі айыптау көшті. Осы нәрсе жалпы ойлап, үлкен посткеңістікпен қарап ойлап көрсем, бұл нәрсе дұрыс емес екен. Бұны кім екен, ешкімнің жүрегіндегіні, кімнің кім екендігін бір Алла ғана біледі. Біз білмейміз. Ешкімнің сатқындық жасап қана дәлеліміз жоқ. Енді сондықтан дәлеліміз болмағаннан кейін біреуді бәлен деп айтуымыздың да қақымыз жоқ. Бәр қазақ бір қазақ. Сондықтан біз осында бәріміз қазақ елінде, осында тұтас қазақ ұлысы бір қолдың саласындай, бір үйдің баласындай өмір сүру үшін келгенбіз арғы беттен. Сондықтан біз сол берекеміз сақтауымыз керек. Өйткені үйтіп айтудан бізге ешқандай абырой әпермейді. Ешкім біреуді шеттетіп, біреуді аспандату арқылы біз ешнәрсе қолымыз жетпейді. Сондықтан осындай үлкен халықты бөлушілік, осы нәрселердің бәрі жаман белең алып кетті. Мен сондықтан өзім көпті ойланып, көптен бері жұрттың көңілін ауыртып жүрген нәрсенің бетін ашып, оған өзімнің жеке азаматтық көзқарасымды білдіру үшін осыны айтып отырмын. Сондықтан біз олардың кімнің кім екендігін біз бұл өмірді білмей кетуіміз де мүмкін. Біздер ғой пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өзі де кейбіреуді білмей кеткен, мұнафиқтарды жаңаректі исламдағы. Оны Алла тағаланың айтуымен ғана білдірілген. Сонда да жұрттың алдында мынау жаңаректі діннің сатқыны мұнафиқ деп ол кісі айтпаған. Сондықтан біз маңдай құрғандай мынау қытайшыл, мынау сатқын деп айтуымыз да дұрыс емес екен. Сондықтан пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жасырған. Өйткені ол әрбір адамның моральдық ар-намысы болады. Сондықтан оны біз ондай үлкен нәрселерді, жүректің тегі нәрселерді біз Аллаға қалдыруымыз керек. Жақсылығына қуанып, жамандығына Алладан қидаят тілеуіміз керек. Біз бір-бірімізді айыптаумен, бір-бірімізді аспандатумен, біреуді үлкен тұлға қылып аспанға, айға шығарумен, біреуді 7 қабат жердің астына тығып, оны айыптаумен ешқандай дүниеге қол жеткізе алмайды екенбіз. Сондықтан осыны мен бүгін сәтте түсініп жетіп, осы мәлімдемені жасап отырмын. Сондықтан
жалпы қазақ аман болсын, арғы беттегі қандастарымыз аман болсын. Қазіргідей енді белгілі жақтан, ол жақта да босатып жатыр, 80% қазақты босатып жатыр деп естіп отырмыз. Тарбағатайдан, Іледен, Алтайдан. Сондықтан ол жақты да айыптап бір мемлекеттің шамына тие беру де дұрыс емес. Олар босатып жатқан болса, бізде айыптау тоқтата тұруымыз керек белгілі жақтан. Егер шынымен солай болып, ол жақта да азапталып жатса, ол кезде көз көреді. Жалпы менің өзімнің көзқарасым осы айтайын деген. Ел аман, жұрт тыныш болсын.